ақштың луизиана штатында газ құбыры жарылып екі жұмысшы жарақат алды тағы бір адам із жоғалып табылмай жатыр апат болған маңнан алпысқа жуық үйдің тұрғындары қауіпсіз жерге көшірілген жергілікті биліктің мәліметінше жарылыстан кейін өрт басталған сондықтан қалған газдың толық жанып кеткені дұрыс деп отыр ал ол бірнеше сағат немесе күнге созылуы мүмкін дейді мамандар бірақ мен газ беру тоқтатылған